Сыр өңіріндегі Славяне ұлттық мәдени орталығы бүгін ерекше шара өткізді. Асқар Тоқмағамбетов атындағы мәдениет үйінің алдында ән айтып, би билеп, қала жұртшылығына көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Экспо 2017 көрмесін өткізу мәртебесін жеңіп алған Астананың қуанышына ортақ екенін өзге ұлт өкілдері осылайша жеткізді. Галина Щербакова Славяне ұлттық мәдени орталығының жетекшісі. Ел өміріндегі жаңалықтарға үнемі құлағы түрік жүрет. Астананың асығы алшысынан түсіп, алталаш қуанып жатқанда қарап қалмады. Тілеулес екенін білдіріп, өнерпаздарды жинат. Осылайша әнмен жырдан шашу шашты. Бұл жеңіс тұңғыш президент күні қарсаңында тамаша тарту болды. Дүниежүзілік көрмені ұйымдастыру еліміз үшін маңызды емтихан. Одан сүрінбей өтетініміз айдан анық. Өйткені бірлігіміздің арқасында талай тірлікті тындырып елдігімізді еселеп жүрміз. Бұл жеңісті әлемдік қауымдастықтың біздің елбасы саясатын мойындау деп білемін. Халық әндерін әуелеткен өнерпаздарды тамашалауға өзге ұлт өкілдері де жиналды. Ортақ қуанышты тойлап бірлігі жарасты. Тек тіл көзден сақтасын мерей үстем алашты. Кеше телевизордан қайта-қайта қуанып көрдім. Біздің енді еліміз оңнан сайын бүкіл елге танымалы боламыз. Шүкір, біздің елімізде ауыз біршілік, молшылық. Қазақстан жыл сайын бір белесті бағындырады. Халықаралық ұйымдарға төрағалық ету, кедендік одаққа кіру, тағысын тағы. Енді міне тағы бір үлкен жауапкершілік жүктелді. Мен ойлаймын, Астананың жеңісі бұл ел бірлігінің жемісі. Қазақ елін әлем халқы татулығы бекем мемлекет деп бағалайды. Экспо көрмесі кезінде ынтымағы шалқыған ел екенімізді тағы бір паш етуіміз керек дейді Славяне ұлттық мәдени орталығының жетекшісі Галина Щербакова. Өйткені алда үлкен жауапкершілік тұр, ал жұмыла көтерген жүк қашанда жеңіл. Қызылордадан Мөлдір Құлмырзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, Қазақстан ұлттық арнасы.